Баршаңызға қайырлы күн, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін каналымызда осындай лагманды тез созу жолын сіздерге көрсететін боламын. Видеоның соңында дейін тамашалап, ұнаса лайктарыңызды баса кетіңіздер. Бізге керегі су, тұз және сұйық май ұн ғана қажет. Осы керекті заттардың құрамдарын видеоның астында описаниеда қалдырамын. Електен өткізілген ұнға судың жарты мөлшерін құйып, осылай екі қолымызбен ұн мен суды араластырып үгітіп шығамыз. Жаңа жартысын құйылған суды осылай толықтай ұнмен бірге араластырып осылай жасап аламыз. Одан кейін қалған суды осылай себелеп отырып құйып, қамырымызды біріктіреміз. Қамырды біріктірген кезде домалақтап илеп тастамаймыз. Осылай ғана біріктіреміз және дәл видеодағыдай етіп алақанымызбен үзіп шығамыз. Бұл қамырымыз жақсы тыну үшін. Осылай қамырымызды екі қайтара үзетін боламыз. Қамырды екі қайтара үзіп болғаннан кейін енді тегіс етіп жайып шығамызда төрт бұрышын біріктіретін боламыз. Қамырымыз төрт бұрышты болуы керек. Қамырдың төрт бұрышын біріктіріп, төрт бұрышты формаға келтіріп, илеп алғаннан кейін салафанға салып, жақсылап тынуы керек қамырымыз. Жақсы тынған қамырымыз жақсы созылатын болады. Мінекей 10-15 минут тынды. Енді осы қамырды екіге бөліп, ұзынша етіп ширатып алуымыз керек. Бірінші осылай жұқалап аламыз. Мінекей қамырымызды екіге бөліп, ұзынша етіп ширатып аламыз. Ортасында ешқандай ауа қалмауы керек, сондықтан тығыз етіп ораңыздар. Мінекей дәл видеода етіп, жгут жасап, ұзынша қылып орап аламыз. Екі қамырды да дәл солай осылай етіп жгут жасап, салафанға салып, қамырымызды тындыруға қоямыз. Екі қамырды да осылай жіңішкертіп жгут жасап, 5-10 минут тындырып қоямыз. 5-10 минуттан кейін қамырымызды қайтадан осылай кішкене илеп жіңішкертіп аламыз, жақсы тыну үшін. Енді қамырларымызды теңдей етіп бөліп шығуымыз керек. Әр қамыр 35 граммнан болу керек. Егерде сіздерде таразы болмаса, осы уысыңызға сиятындай етіп үзіп шықсаңыздар болады. Үзілген қамырларымызды салафанға салып, тағы да кішкене тындырып аламыз. Енді үзілген қамырларымызды осылай сосиска жасап шығатын боламыз. Және осы созылған қамырларымыздың арасына май жағып бастаймыз. Осы кезден бастап қамырымызға май жаға бастаймыз. Қамырларды теңдей етіп бөліп алғаннан кейін созатын кезде де теңдей етіп бірдей ғып созатын боламыз. Мінекей сосиска етіп созып алдық. Енді бетін салафанмен жауып тындырып аламыз. Тындырып алғаннан кейін осындай жіңішкелікті етіп созуымыз керек. Менде видеода түспей қалған екен. Бұл кезде де созған кезде бірдей етіп созуымыз керек. Ұзындықтары бірдей болу керек. Және арасына міндетті түрде май жағып отырыңыздар. Қамырларымызды толықтай созып болғаннан кейін 20 минутқа тындыруға қоямыз. Жақсы тынған қамырымыз жақсы созылады. Тынғаннан кейін осылай 2-3 данадан алып, дастарханға ұрып отырып, жіңішкертіп созатын боламыз. Қамырымызды созып болғаннан кейін бас кезіндегі осы біріктірген екі ұшын кесіп алып тастаймыз. Ол бізге керек емес. Мінекей қамырларымызды толықтай осылай бірдей етіп аз уақытта созып аламыз. Қамырдың екі жағынан кесілген қамырды артынан тағы да оны да илеп созып алсаңыздар болады. Қайнап тұрған суға тұз салып, тұзды суға қамырларымызды пісіріп аламыз.
Піскен қамырларымызды салқындатып, май жағып алатын боламыз, сұйық май. Оңай әрі тез созылатын қамырымыз дайын. Сіздер де жасап көріңіздер. Лайктарыңызды баса кетіңіздер.